Сәлеметсіздер ме, құрметті ата-аналар мен балабақша тәрбиешілері. Бүгін біз сіздермен өте қарапайым заттармен баланы дамытуға арналған тағы бір ойын түрімен танысатын боламыз. Бұл ойын түрі пазл деп аталады. Пазлды осындай мороженыйдың таяқтарымен жасайтын боламыз. Ол үшін бізге осындай 2 дана сурет, скотч, қайшы, канцелярский нож, клей және де ең бастысы мороженыйдың палочкалары қажет болады. Бірінші суретімізді міндетті түрде 2 данада шығарып алыңыздар. Бірінші суретімізді осылай шет-шетімен қиып аламыз, екіншісін 4 бұрышты етіп қиып аламыз. 4 бұрышты етіп қиып алған суретіміздің үстінен скотч жабыстыратын боламыз. Өйткені біздің суретіміз таза және де ұзақ уақытқа жету үшін. Бір нәрсе тисе де оңай ғана сүртіп аласыздар. Осылай алды-артынан жабыстырып аламыз. Мороженый таяқтарын осылай дайындап қоямыз және де өзімізге керек суретті алып, артына клей жағып, жабыстырып аламыз. Содан соң міндетті түрде үстінен скотч жабыстыратын боламыз. Сіздер суреттерді қолмен салсаңыздар да болады, не болмаса компьютердің көмегімен распечатка жасасаңыздар да болады. Осылай барлық жерін түзулеп шығып, үстінен скотч жабыстырып аламыз. Мороженыйдың таяқшалары кондитерлік дүкендерде сатылады. Мен 50 данасын 250 теңгеге алдым. Скотч та барлық үйден табылады. Осындай суреттерді ғана распечатка жасап, міндетті түрде баламен ойнаңыздар. Өте қызық болады. Баланың қиялын дамытады, есте сақтау қабілетін дамытады, қол моторикасын дамытатын болады. Канцелярлық қайшымен осылай қиып шығамыз. Және де үлкен бала болатын болса суретсіз, кішкентай бала болатын болса міндетті түрде осы суреттерді образец ретінде беріңіздер. Балаларыңызды дамыту өздеріңіздің қолдарыңызда, сондықтан ойнаудан шаршамаңыздар.